қоғамдық қауіпсіздікті бақылау жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық пен қылмысты болдырмау мақсатында ювеналды полиция облыс орталығында рейд ұйымдастырды тексеріс нәтижесінде түнгі уақытта бақылаусыз жүрген он сегіз жасөспірім ішкі істер департаментіне жеткізілді ата мен қаладағы екі ойын сауық мекемесінің басшылары кәмелетке толмағандардың кіруіне тосқауыл болмағаны үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы жауапкершілікке тартылды сонымен қатар түнгі уақытта үлкендердің қарауынсыз көшеде жүрген он баланың ата анасына айпулса... Бұзақылығы үшін бір бүрім арнай бақылауда болды одан бөлек тексеріс барысында жеткен шектердің келісім шартсыз еңбек етіп жүрген анықталды тіркелген деректер арнайы хаттама толтыру үшін еңбек инспекциясына жіберілді алдағы уақытта келеңсіздіктерге жол бермеу үшін осынды жұмыстар көптеп жүргізілетін болады